Үш. Махамбет Өтемісұлы, «Қоштасу». Ман-ман басқан сары атан маныстап шығар өріске. Бұрынғыдай қарыштап қона алмадың қонысқа, келе алмадың келіске. Қанша жылап жалынып айтсам дағы болмадың. Исаеке, болдым, еріспе. Енді жалғыз кетемін, саладан саладан өтемін. Қолыңды бер де аман бол, күн болар ма, болмас па? Енді айналып көріске. Арғымаққа оқ тиді, арғымаққа оқ тиді, ауыз омыртқаның түбіне. Махамбет Өтемісұлы, «Ереуіл атқа ер салмай». Ереуіл атқа ер салмай, егеулі найза қолға алмай, еңку еңку жер шалмай, қоңыр салқын төске алмай, тебінгі терге шірімей, терлігі майда ерімей, алты малты ас болмай, өзіңнен туған жас бала, сақалы шығып жат болмай, ат үстінде күн көрмей, ашаршылық шөл көрмей, арып ашып жол көрмей, өзегі талап ет жемей, ер төсектен безінбей, ұлы түске ұрынбай, түн қатып жүріп түс қашпай, темір қазық жастанбай, қу толағай бастанбай, ерлердің ісі бітер ме? Желп-желп еткен ала ту, жиырып алар күн қайда? Орама мылтықтар сырып, жауға ататын күн қайда? Елбен-елбен жүгірген, ебелек отқа семірген, арғымақ туған асылды, баптап мінер күн қайда? Алаштағы жақсыдан батасын алып дәм татып, түлкідей түн қатып, бөрідей жау жатып, жауырынына мұз қатып, жауы найза қолға алып, жау тоқтатар күн қайда?